You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past our satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Біреу ұрлап алған сендей жанды та
yabalamba bulgalamba. Сүймепсің ау дәл мендейшін, мендей сүйсең сағыныштан емделмейсің. Басқа жан мен серуендейсің, бақытым деп сенгендейсің. Тағы да бір көктем келер, сен келмейсің. Сұлу жүзің ұрдан алған, сыңғыр күлкің судан алған. Ханшайым мен ертегім мен жырдан алған. Жанарыңды мұнан алған, сөздеріңді сырдан алған. Неге, неге басқа біреу ұрлап алған? Сендей жанды табалам ба? Алған сыңғыр күлкің судан алған. Ханшайым мен ертегім мен шырдан алған. Жанарыңды мұнан алған, сөздеріңді сырдан алған. Неге, неге басқа біреу ұрлап алған? Сендей жанды табалам ба бұл ғаламнан? Кереде екі жас топты жар.
Ана жерде бир эки апам шаар салып, апа шаар салып эмес, жар салып айтсаңызчы, жар салып эле. Кайтадан осы өмүргө ылайык отту шагып, шапалак косамыз. Келеден эки жас топту шар. Өлкөнү мен ауылдын жасынында шапалак бир келди сондош, бир келди. Осы өмүргө ылайык отту шагып. Алакандар ауырып турма деп билем. Осы өмүргө ылайык отту шагып. Келеден эки жас топту шарып, туура басылай, кет маэстро музыку, ортада жастар карсы алайык. Казактын жар жар аны мен азаматтык достору сырымшуулар бир көтөрүңдөр эми тойду. Кошемет тайды кирайын жатсыңар азыркы. Айгашуу барбы, айгашуу барбы? Кыздар кайда, кыздар эстейин дауыстарын. Отты шағып шарын шар, келеден екі жас. Отты шағып шарын шар. Отырмайдыр, отырмайдыр адамыздар. Бүгін азаматына той жасап жатқан батыр ана, ұл өсірген, кісі өсірген, мен ортаға бейінгүл ананы шақырайын. Бәріміз бір шапалап жібердіңіздер. Бейінгүлдерді қойып тұрсын. Аха, азаматтай батыр өмірге әкпеге мына анасына бір шапалап тұрсындар, ағайын. Азамат тойына алыстан шақырған ағай туыс сонау оңтүстік елі Шымкент па? Сарыағаш? Қай жерде? Шардара. Жаңа қалалар қайсы? Шардара қайда? Шардара менің қасиетті ортағым Шардара. Жібер, жібер. Жалпы өмірге шапалақтар ма? Азаматтың арасында. Қалтыра, қалтыра. Қош келдіңіздер, құрметті ағайын. Ыңғайланды сырқы басына жайғасайық. Үлкен қуаныштың мінекей тойының бүгінгі тойды бастайық. Той құтты болсын, жібер! Отырып шапалап ұрайық, той құтты болсын. Азеке, той құтты болсын, Азеке. Шапалап бар ма? Шап! Шап! Ассалау ағалейкім, қадыр мен. Қол соғыңдар ендеше, мен бір әнге салайын. Әрбір күнім береке, тоймен ғана тыныстар. Армысыздар құрметті, қадір менді туыстар. Той боп жатыр бүгінде, құттарған жанұя. Әр қонаққа бүгінгі бақтарысын дария. Азаматтың тойында қол соқпауға не себеп? Құтты болсын долы той, шапалақ шу қош ебеп! Кеш сарып, қадырлы, қарымдар мен мырзалар, қайырлы кеш, құрметті ағайын. Әбіш Кекілбаев ағамыздың бір жақсы сөзі бар ғой. Бақытты бағалай білмесең бақ қонбайды, қуанышты қуана білмесең құтқармайды деп. Бүгін қуаныш деп қуанып қолымызға ағайын деп туып алып келіп отырған ағайын, қадамдарыңыз оңынан болсын. Енді үлкен тойдың батасын алатында сәт келді. Азаматтың апасы Нәсімхан апам осы тойдың төрінде батасын берсін. Мұсылман қауым, алақан жайыңыздар. Ер жаратқан мен өсекке балама бақыт бер. Бақытты болсын. Жаңағыдалар орындарыңыз құтты болсын. Қадамдарыңыздан гүл бітсін. Көпшілікке осындай қуанышқа да тілеймін. Аман болыңыздар. Әумин. Әже арқаңыз келсін. Ал енді алдымызға ас қойдық, екі қолды бос қойдық. Құдалардан шыққан төрі құтты болсын. Қасиетті киелі, суы дәрі болған, топырағы ем болған біздің Шардара. Қош келдіңіздер, құдалар. Қош келдіңіздер. Асан дәмен алып отырыңыздар. Ұрыштың уақыты ешкімде ешкім азаламасын. Тұрыңдар, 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 салаттан, тұрыңдар. Зәрдан ашар, тұрыңдар, салаттан, тұрыңдар. Yes.
Рахмет. Мінекей қадірлі ағайындар, қош келдіңіздер, қадамдарыңызға гүл бітсін. Той құтты болсын. Азаматтың бір бас екеу болып мінекей бір ай көлемінде ағай туысын мінекей той тойлап жатырмыз. Мына алтын уақытты бөліп, қиын қыстау заманда уақыт тауып, бейбүгін анамның бір көңілін сыйлап келген ағайын алғысымыз шексіз. Құдалар, арамызда соғылған алтын көпір берік болсын. Жол мұраты жету, қыз мұраты келуге сіздердей тектелден ұл болсындай бір қыз алғанымызда біз қуаныштымыз. Сондықтан балалардың бақытын Алла мәңгілік етсін. Енді той бастайық. Тойлы күнді қойлар, тойлы күнді сойлар. Күнде бұндай қызық той бізге қайдан табылар. Ұрыншақ болса ұл жаман, қылықсыз болса қыз жаман. Бұл заман, бұл заман нарғал қыспаққа. Бас ауырып балдырсыздаған. Біз қазақ дейтін халықпыз. Баланы тайдай тулаған. Бағасы қойдай шулаған. Айтылған ақ тілекті ас үстінде болса да асқа ниетпен тыңдаған деп. Бүгін мінекей осы азаматты сіретіп дүние келген күннен бастап. Үлкен азамат болғанша маңдайынан сипап берген етіп өсірген түрлі үлкен апалар отыр. Ендіше той төріне батасын беріп бақ тілеген Нәсімхан апамызды шақырсақ, және де осы әулеттің құдалары туыстай болып араласып кеткен Мұхамедхан апамыз бастаған, Халмырза ағамызда, Кәмиле апайымыз, Бағиле тәтеміз ортаға шақырады. Келіңіздер, бір жақсы тілекке. Апалар, апалар. Ана үлкен апалар тұстамаңыздаршы, жаңадан келіп атқан келіндер тос берілді жіберіңіздер. Ал енді, мына бер жақындасақ, бір екі адам жақындаңыздар. Өзіміздің апамызды арамызда. Сондықтан енді мына ағай туыс жиылған екен. Жаңалғы шардары деп айтып жатырмыз ғой. Сол бір қасиетті жермен құда болмадыр екенсіздер. Алла ұзағынан қылсын. Құрмет құдалар бәріңіз бері қарай назар аударыңыздар. Мына бибігүл анамның бір жағына сүйеу болып, тіреу болып, осы тойға иелік етіп, азаматым үйлендіріп, мен Нәсіпхан апам келіп отыр. Сондықтан мынау осы әулеттің үлкені осы кісілер. Сіздермен жақсы танысатын білісетін енді қалғанымыз жастар, өсіп жатамыз. Біз деп құлай қаласа өскенде сіздер сияқты боламыз апай. Өспей жатырмыз просто әлі, өсеміз әлі, өсеміз, сосын көшеміз Астанаға қарай. Сондықтан сіздердің жолдарыңыз берсін. Бір ауыз тілегін айтсын деп жатырмын. Ал бастайық. Бибігүл, той құтты болсын. Екі жасқа құтты болсын. Итжан. Бақытты бол жаным. Взаимопонимание. Бақытта болады, махаббатта болады. Бір-біріне кешірімді болыңдар жаным. Аналарыңды сыйлаңдар. Екі жақтың бірдей болыңдар. Азамат, как ты свои, так келіннің жақты жақсы көріп. Келін как өзінің әкешесін жақсы көріп. Солай анасын жақсы көрсін. Бақытты болыңдар. Бека, науан ақыр жазып жатқан тойын құтты болсын жаным. Денің сау болсын. Осы екі балам бақытты болсын. Биіктік көрме беріңдер күндері. Ақытты болыңдар, жолдастарымның алды болыңдар. Тіршіліктерім жүре берсін. Тек жақсылықтарына ғана ортақ болайық. Тойларын тойға баса берсін. Ал бүгін құдайым, мына бүгінгі ұлан асыр қызығыққа тойларыңыз құтты болсын, мына екі жас бақытты болсын, өмірлі шүгірлі болсын, құдалықтарыңыз мың жылдық болып, әрдайым тек қана осы той төрінде көрініп жүре беріңіздер. Той құтты болсын, Зағи. Азамат, тіккен отауларың биік болсын.
бақытты болыңдар. Бала тойға шыққандарың құтты болсын. Отоны боласың, дастарханнары болсын, машина жайлы болсын. Жақсылық болсын. Қай рахмет, айтқандарыңыз келсін. Қуаныш құтты болсын, келін құтты болсын. Енді әлгі баяғыдай жастық дәурен өтті ғой апа. Сіздерден асқан үлкен қалмады арамызда. Сондықтан сіздер үлкенсіздер, ақылсыздар. Әмінекі ағамыз құда осы өлікке. Құда деп айтуға бір ауыз бармайды, бір туысқандай. Осы құдалар тура сіздер отырған жерде, осыдан бірнеше жыл бұрын міне мына кісілер отырған жаңадан құда болып, жаңа қысылып, ыңғайсызданып, қазір ақырында төмен қарай кетіп жатырмыз ғой. Бір көп жасаймыз, әлі балалар бар үйленеді. Сондықтан жолым берсін, осындай мың жылды құда болайық, аман болыңыздар. Бір билейік апа, азаматты тойды бір билейік. Мына қазақтың тойының басталуы бір проблема дейді. Сосын бітуі бір проблема екен. Тойының басына келіп ап, бірімізден біріміз ұялып отырады екенбіз. Әңгіме айтайын десең, біреу өзіңді ұяқ болып тұрады екен. Ортаға шығып билейін десең, біреу мазақтайтын сияқты болып тұрады екен. Общым ыңғайсыз болып тұрады екен қазір. Мына қазақтың тойының нағыз қызатын уақыты сол тойдың бітуіне 15 минут қалады екен. Неше түрлі адамдар шығарамызда. Көңілдерім жағдай. Нормально, музыка қойдыңдар. Я болмаса арақ әншілер, бишілер сондай енді бүгін алып барып отырсам көтере ішім жоқ. Осы бейбіл адамның жарыма жақын деген өзім сыйлап құрметтеп бір сөзбен айтқанда сүтін бетінде қаймақтарға шақырыпты. Үлкен апаларымыздың тілегі қабыл болсын, жастарға бұйырсын осы бақытты өмір. Бір әдемі ән болсын, Азекеңнің тойында шаппағанда қай тойда шығамыз деп бүгін Азаматтың тойында осы отырған аналардың құрметіне марқұм оразал дос болсын ағамыздың сөзіне жазылған ауылға анаға сағыныш дейтін бір жақсы әнді орындайық. Мереке құтты болсын, той құтты болсын, алғыс болсын.
құттықтайды деп ойлаптымыз, қалай болды? Рахмет, рахмет, бүгін енді айтып жатырмыз ғой, бір алдалаштың басы қосылмаса да, бір ағайындықтың басы қосылған үлкен той. Өйткені біздің мінекей азамат осы бір үлкен кісілердің батасын алып өскен, ананың тәрбиесін көрген, мына қуанышымыз құтты болсын, той құтты болсын. Құдай берген Сұлтанбай дейтін ағамыз айтты ғой, дұрыс дұрыс байдалыда жұмыс, өздеріңді тапқан соң қайтып келмеуге тырыс деп. Сондықтан мына ұл болсын, мінекей біздің азаматты тапқан екен, қадамы құтты болсын, біздің ел сыйласын, келін болып қадам басып. Осы менің бейбіт дәдем қартайып 97-ге келгенше асыраймын деп мінекей ант беріп отыр. Сондықтан қадамы құтты болсын. Құдалар қалайсыздар, жайлы отырсыздар ма, жол алыстық етпеді ма? Әлгі бидайдың баратын жері дер мен қыздың жүрмейтін жері жоқ деген осы шығар. Кім ойлаған қапшағаймен құда боламыз деп. Алла сәтін салса бәріңе көнесің. Сондықтан қуаныш құтты болсын, мерекеміз құтты болсын, Азеке құсын құтты болсын қолыңа қондырған. Бір орнына тұрып қойшы Азеке. Азамат дейтін атқа лайық жігіт. Бой десең бойы бар, ой десең ойы бар. Біздің азаматтың оқығаны бар, тоқығаны бар. Біз құдалар азаматымызбен мақтанамыз. Иә? Достарыңа темаға кірмедік әскер еді. Иә дегенде шапала тұрып, құсыңызшы мәлде қалсын. Азаматтың аптар дейтін көрсетіңізші. Енді Азеке құсын құтты болсын. Сен енді құсты күйде ұшақ құсты ойлап қалма. Ол енді сенің миыңды шұқитын құс. Сен жұмыстан кешіктігіңді саған ұрсат, кешігі болмай екен ғой. Ағаларым айтты, кешіктіңдер. Айын аяғы болған ақша сұрайды. Асырайсың ғой енді біреудің қызын алып отырсын. Сондықтан енді құдалар енді біз әлгі қазақ құс қой. Күйеу бала қыз салуға келгенде көмелі үлкендеріміз күйеу баланы сынап жататын. Өнері бар ма? Қолынан не келеді екен күйеу баланың? Біздің қызға лайық па деп. Сонда енді азаматты сынағандай болмай, бірақ азаматқа дайындаған үш сұрағымыз бар. Соны қояйын. Азамат бүгіннен бастап біздің ұл досымыз сүйіп өтесің ба? Біз шапалақ ұрындаршы. Ереген махаббат. Азамат екінші сұрақ. Ұл досыңды алақаныңа ұстап, аялап, аптасына алты рет үйіне жіберіп тұрасың ба? Дұрыс ойланам, ойланам деп. Қайып жіберсін шалдарын дейші, мың жарды деп отыр. Алты күн өзге қамай ма барып дегенше? Соңғы сұрақ Азамат, біздің ұл досыңа қол көтересің ба? Әйелінен қорқасың ба? Негіз ағайын әйел тұрмау керекпін ғой. Ағаларым айтады, әйел бас киіп бойымен доп сияқты, бұл кісілер ұрсаң ұрласай басына шығады екен. Қатты шығып бара жатса жиен шығарып қойды. Бүгінгі жайын жиен шығарып қойды. Сондықтан енді құдай оны сақтасын, біздің азаматымыз бақытты болсын. 97-ге келгенде біз жібек айтты ғой, төлеген төлегенде бөлінбек деген жанда нормальный жігіт деген ғой. Біздің азамат красавчик. Асалы дәм алып отырайық. Ұлттық асы әлгі бес бармақ дейді ғой, етте келе жатар. Соның алдында жақсы тілек, құттықтау сөз. Бүгін енді қуанышқа ортақ болып келіп отырған әлгі адамзаттың асылы нағашы деп қазақ бекер айтпайтын шығар. Мына бүгін тойда азаматтың нағашылары құдайға шүкір баршылық. Барыңыз ба? Шулап қойыңызшы, азаматтың нағашылары қайсыз? Қолдарын көтеріп қойды, нағашылары қайсыз азамат? Әне, тоқтар енді әлгі нағашы деген жақсы ғой, бәріміз нағашы дейді жақындап, нағашының жаңағы саялап, соларға еркелеп өстік. Өз жағының үйді еркелетпейді, нағашылар ол еркелететін. Барсаң жұмыс істейді, жұмыс істетпей, тәттісін беріп, ақшасын беріп шығарып соларды. Нағашыларға рахмет. Баяғыда бір жиен нағашының үйіне тойып барып қой каникулда. Сөйтіп жиен нағашы таң сағат 9-да ұйқысынан оянып, есік алдынан шықса жиені нағашысынан бұрын тұрып алып, ана аула жатқан дәу қоңыр ағашты көтеріп алып, заборға жағынан лақтырып жіберіп, сөйтсе нағашы ағасы мақтанды ғой, молодец, бізге тартқан, нағашыларға тартқан деп. Екінші күні қараса жиен тағы да қоңыр көтеріп алып, 2 метр забор дейді ғой, 2 метр забор оңай емес, асырып лақтырып жіберіп, тағы мақтанып алып дейді нағашысы, молодец, айттым, мынау өзімізге тартқан деп.
Үшінші күні жиені томар көтер, бақтыр бақ. Бір аяқ тайып кетіп артқа қарай құласа, нағашаға сықарап тұрып айтыпты ғой, өз жағына да тартады екен ғой деп. Сол сияқты өз жұртым, өз жұртым, нағашымасын деп қазақ бекер айтпаған. Біз нағашыларды, бейбір ананың туыстары, менің Жұмай көкем осы тойдың төрін бастап келіп отқан Алтабай ағамыз, Қанат ағамыз, Бақтыгүл апай, Нина тәте, Қалмен аға, Перизат, келін әсем дейді ортаға келіңіз. Нағашы болса, осындай нағашы болайықшы. Қандай әдемі мінекі. Әлгі құлай тәрмақ деген сияқты отырмай. Мына Азамат пен ұлбосымыздың өміріндегі бір ең маңызды күн. Сіз де көп жас жігіт болдың. Жеңгемін алдың, той-тойладың ғой. Бұлар да мінекі үйленіп жатыр. Сондықтан бәріміздің көңілді қып өтсейші Азаматтың тойын. Ағай келсеміз ба? Рахмет. Мен де бір асып тасып тұрған тамады емеспін, бірақ Азамат менің досым, сондықтан Азаматтың тойын, өзімнің тойым сияқты өткізейін деп жатырмын. Сендер де өз тойларыңдай жанашыр болыңдаршы. Той құтты болсын, Назике! Дос! Көбе бастаңыз. Бұл өсет, өскенде сөйлейді бұл. Намаздың артын білмейтін адам тостыға айтпайды. Ал Азамат, Азамат тұл болсын, екен бақытты болыңдар, өмір жастарың жақ болсын, бақытты болыңдар, аналарыңды сыйлаңдар, екі жаққа бірдей болыңдар. Сол уақытта қызық та болады, бәрі де болады. Ең біріншіден сендерге айтарым, анаңа рахмет, сендерді бұл дүниеге алып кеп, мынандай кең сарайда мына елдің басын қосып, осы жақсылыққа бәрін шақырып отырған яныңа көп жасаңдар, бақытты болыңдар, бірінші өлмеңдер. Әрқашанда осында жақсылық бола берсін. Еркілесе тілекті Алла тағалам сендерге берсін. Жамандық болмасын. Осы жерге жиналғанына құда құда ойларға да осында жақсылық бола берсін. Осында жақсылық бәріне тілейін. Азаматтың ауласының кеуін басып болында. Құда жақтар, арқашанда келген қадамдарын ұржаусын, арқашанда бақытты болыңыздар. Мына екі жастың бақыты біздің құда жақтардың бақыты. Екеуі жақсы болса, біз бақыттымыз, екеуі бақытты болса, біз бақыттымыз. Арқашанда құда жақтар сіздердің осы қыздарымыз бенен біздің ұлымыз арқашанда жақсылыққа бөліне берсін. Осы той арқашанда той-тойға оласа берсін. Тек қана шілдеханада кездесіп той-тойлап арғарай жалғаса берейік. Мың жылдық құдалығымыз жалғаса берсін. Келгеніңіздер керек. Қадамдарыңызға нұр шалсын.
жолдары ашық болсын. Азамат облысын жандарым жол, өмірде бақытты болыңдар, ата-аналарымды сыйлаңдар. Бар тілекке мен де қосылам. Құрметті тойшы қауым, бүгін міне ақтүйенің қарын жарып, біздің міне Азамат пен облысының тойы болып жатыр. Той құтты болсын, құдалар төрден алған орындарыңыз құтты болсын, келген қадамдарыңызға гүл жаусын. Азамат облысына көтеріп жатқан шаңырақтарым құтты болсын. Екеуің бақытты болыңдар, екеуіңе тек қана жақсылық тілеймін. Екі жақтың жақсы болуы сендердің арқаларың. Бізге облысын тастай батып судай сенен келін болсын жақсы әдепті. Азамат қайын жұртыңа жақсы күйеу бала бол. Екеуіңе Алланың назарында, бақыттың базарында жүрді. Бар жақсылық тілеймін. Ал Азамат облысының көтерген шаңырақтары биік болсын. Мына шардарада келіп отырған құдалар, қадамдарыңызға нұр жаусын. Құдалық мың жылдық болсын. Мына алтын көпірден өтіп жүре беріңіздер шардара мен қапшағайдың ортасына. Дене мына екі жас бақытты бол Азамат. Көтерген шаңырағың биік болсын, босағаң берік болсын. Әрқашан да маманың сыйлысы бол, екі жаққа да сыйлы болыңдар. Бәр жақсылық тілеймін енді. Ал құрметті қауым, кеш жарық дәріңізбен. Құрметті құдалар, төрден алған орындарыңыз құтты болсын. Енді сіңілім, саған тілерім, осы екі бақыт, осы екі жастың бақытын көріп, осылар қуаныштарына тоймай жүре бер. Әрқашанда осылар сені қуантып, әрқашанда биіктен көрсетсін. Азаматың болсын, сендерге тілерім. Аман болыңдар, бақытты болыңдар, берекелер, шаңырақтарың берек болсын, аманшылық болсын, екі жақта бірдей болыңдар, құдалығымыз мың жылдық болсын, бәр жақсылық тілеймін екеуіңе. Ал енді құрметті қонақтар, бүгін келген қадамдарыңызға нұр жаусын, болып жатқан тойымыз құтты болсын, Азамат облысын, бақытты болыңдар. Әрқашан ақ жол тілегім келеді сендерге. Екі жақты бірдей болсын деп. Ол болсын. Бізге берекелі, берекелі келін болсын деп. Азаматымызда солай болсын. Жақсы күйеу бала болсын деп тілегім келеді. Әр жақсы күйеу тілеймін. Рахмет, бір шапалы құрып қойыңыздар, нағашыларға. Жаратқан жағымға бір туа берсін. Өй, деп қосындышы. Азамат болса үлетке мұра келсін. Ұл болсының етегінен бала саулап, жыл сайын туа берсін, туа берсін. Бейбігін тәтем қолғарым ойылған шоң, жаялық жуа берсін, жуа берсін. Осы қуаныштың барлығына нағашылар бір өзім күуә келсін. Сары бала дұрыс айтты деген қалып, қатырап шапалағын ұра берсін айқай ақы. Азамат үйленбесі биде құрақын тұрларды сөйлесе. Нағашыларына шарлара көрсін бізді қалай бейдейдіңіз. Жібеш бір музыка. Нағашылар бір бей. Қинайсың мені, сенің жайма, көстің апа. Қасық екенсің, қасық екенсің, мен қосып жүрсің, қосып екенсің. Қасық болсаңда, қасық болсаңда, соңылады жаным жүрдің өтенсің. Қасық екенсің, қасық екенсің, мен қосып жүрсің, қосып екенсің. Қасық болсаңда, қасық болсаңда, соңылады жаным жүрдің өтенсің. Аман
аман болыңыздар. Е. Көкөм гүлән кеватам ғой деймін, азамат шаршап тұрсын дейді қапты ғой. Көкөм шаршап тұрсын. Ыстық ас дайын болды ма? Администрация, вот горячий готовы у вас? Бұл кісілер енді біздің қазақтың салт дәстүрін қайдан білсін? Менімен ақылдаспай етті шығарып жатыр ғой деймін жалғызбасам. Алдын ас қойылған екен. Әмін, айтқаныңыз келсін. Рахмет дастан, жаңа алғандар. Ал шығыңыздар. Астан болсын. Мен беремін. Мына қода бомбатын мендер көреді. Әлі де түсінбей қалды аз. Неге баса береді? Вы сегодня хозяйка, поэтому вы должны посерьезнее, поняли, да? Мына кісіге бәріміз мойнымызды бұрып қарайықшы. Танисыңдар ма? Жүзі танысы ма? Шапала болмайсыңдар ма? Рахмет, анашым, сен не деген төзімді едің, мен үшін қаншаматын көзілмедің. Бұл өмірде жұмақ бар десе керде, сол жұмағым анашым өзім дедім дейді. Біздің үйдің жұмағына бір қол соғып қойыңдар. Бәріміз мойнымызды бұрып қарайықшы. Бибігүл анамыздың жүзінен лицо дейді орысша. Не байқап тұрсыздар? Түрінен не байқап? Қуаныш. Дұрыс. Тағы. Бақыт. Не деді? Аналық мейірім. Не дейді? Аналық мейірім дейді. Міне, аналық мейірім. Мына өзі ата-анаға азамат. Ата-анаға ұлың болса үйленіп, қызың болса тұрмысқа шыққаны бақыт екен. Одан басқа бақыт жоқ екен. Бүгін біздің Бибігүл анамыз шынымен бақытты. Бақытсыз ба? Иә. Осы Бибігүл тәтемнің бойындағы бір жақсы қасиеттерді айтыңыздаршы. Бибігүл анам қандай адам өмірде? Алтын. Дұрыс. Ақ көңіл. Екі. Мейірімді. Қандай? Мейірімді. Сосын. Сұлу. Төрт қасиеті бар. Тағы. Құна балаларды бәрін өсіріп өндірді. Еркек істемеген тірлікті. Еркек болды үйді, ана болды. Өз әке, өз ана болды. Дұрыс қой азамат, сен өсірді қой, ақсытын беріп. Сондықтан анаң аман болсын. Бүгін енді Бибігүл тәтем. Мен басқа ешкімді қосқанмаймын. Той сіздікі. Той біздікі, достар, дұрыс па? Біздікі ғой той. Біздікі ма? Біздікі ма? Енді бүгін қарап тұрсақ бір жүзге жуық адам отыр дастархан басында. Әр стол
өзінше бір бөлек жаңа құрылған сіздер біздің төріміздің бүгінгі самый главный орысша айтқанда ең құрметті қонақ сіздерсіздер. Басқа ешкім жоқ сіздерге тең келетін. Содан кейін мінекей өзіміздің ағайынды достар отыр. Мына 800 столдың бүгінгі тойдағы азаматтың тойындағы бейбіттіктен настроение дейді орысша. Көңіл күй қалай соны байқайықшы. Құрметті ағайын, бәріңіз бері қарай назар аударыңыздар. Қазір біз музыка қосамыз. Сол музыканың сөзін тыңдап түш. Сөзін тыңдап, соған байланысты іс-қимыл жасасаңыздар. Қайсысы керемет образға кіреді, приз алмыш. Призды. Енді, сонымен дайынсыздар ма? Кеттік бірінші музыка. Жібер. Бос. Мұнағансыз ерекше. Қай стол жақсы? Стол. Құдалар ма? Дұрыс шабалыңыздар, қола! Ал жалғастырамыз келесі. Я поднимаю свой бокал. Такой стол. Поднимай свои бокалы. Не вижу. Не вижу. Пьян деген сөзі. Мас стол бөлімі кімдер? Кімдер? Нағашылар! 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 Супер! Рахмет, жалғастырамыз келесі ән! Осы Азамат үйленді деген күннен бастап 3 ай дайындалдық осы тойға. Азамат бар, Бибігүл тәтем бар, Евразия банкі бар, бәріміз дайындалдық. Сөйтіп Азамат айтты, өмірімде бір ақ рет үйленем ғой. Тойымды Тұрсынбек қабат жалдайын деп тойымды. Сөйтіп маған айтып бар, сенен солардың танымасын айтып темасында жүрсің ғой. Ызғандаш деп, ызғандады Тұрсынбекке. Сөйтсек бүгінгі 27-сінде бос екен, тәтем қасында тұр қой, қаншаласың деп сұрап едік, Тұрсынбек телефонның ар жағына тұрды да, өз басым 10,000 долларға барайын деп. Оны естіген Бибігүл тәтем қалды. Сосын Тұрсынбек айтады, Тұрсынбек аға, сіздің де анаңыз бар шығар, Бибігүл тәтем бір асып тасып тұрған кісі емес, балаларын асырап өсіріп, орташа жағдайдамыз, түсіресің ба деп едім, түсіремін деді. 8,000 доллар деді. Бибігүл тәтем, оның ішінде не бар? Сұраш деді. Сұрап едім, ештеңе жоқ, ештеңе жоқ өзім ғана. Бибігүл тәтем тағы да талды, екі рет талды, бір екен. 8,000 доллар деді, оңай ақша ма? Сосын мен айттым, Бибігүл тәтем дедім, соның бәріне ақшаны шашқанша, біз ақ жүргізейікші, мен ақ жүргіземін деп едім. Бибігүл тәтем айтады, сен қанша сұрайсың деп. Енді мамамыз талып атқаннан кейін 8,000 доллар деп айтпайсың ғой, сасқанымнан 10,000 теңге деппін ғой. Сөйтсем атып тұрып, ішінде не бар, ішінде не бар дейді да, сасқанымнан айтамын, бұл камера бар, әнші бар, бишілер бар, үстінен 2,000 теңге қоссаң, екі түрлі салатпен келеміз деп. Тағы 1,500 теңге қоссаң, мамам мен папам келеді, енді қолын жуып бірақ айтамыз деп. Сол сияқты әрең дегенде қолымызға тигені ұл той. Сондықтан бірақ той құтты болсын, Назеке, сын құтты болсын, бақытты бол. Біз енді дайындалдық деп жатырмыз ғой, құдалар. Азаматтың той болғаннан кейін бір қызық болсын деп, елдің іші қыспасын, ішіп жеп кетті деген той болмасын. Осы семья, осы отбасы менің Бибігүл тәтемнің отбасы жайлы, құдалар сіздердің отбасыларыңыз жайлы, Азамат отырып, ұл болсын, үшеуіміз жұмбақ құрастырдықтына менің қолымда қағазы жазылып тұр. Қазір сол жұмбақты біз қоямыз, кім табады, таппан қонақ қолын көтерсе. Приз алып кеш, Ерсұлтан, мен ұрлап атсың ба, не істеп атсың, басымды өмір тұрып алып отырсың. Бәрі сана ұтты, камера тұрып деп, қалсын деп алып, әнім қой өзіп, кел. Сыйлық алады, сонымен ең бірінші сұрақ, стоп. Бибігүл анамыз қай жылы, қай күні дүниеге келді? Қолды көреміз. Бибігүл тәтем туған. Қай жылы? 75.
Дұрыс емес. Кесір. Қай жылы, қай күні, туғанның қай жылы? 74, 13 декабрь. Дұрыс па? Шабалап. Қызынан басын еш кім танымай болып нәксін сонда? Енді білсең де үндемей отыра бере, білмеген сияқты болса. Ан жағалсын, өзіміз алып, өзіміз жасап, өзіміз алып кеткен жағы болады жағы. Сонымен келесі жұмақ оқиятын бәріңіздер. Бейбүгін тәтеміздің, анамыздың нақты тұрып жатқан адресі қандай? Қай микрорайон? Нешінші дом? Нешінші квартира? Қол көтереміз. Бірінші көтерген қораққа приз бар. Қай микрорайон? Өткенде ғана болдыңдар ғой сәлем. А бар екен, неге жастар жатыр? Қай микрорайон? Түшкеніңіз Кесенбай 442-49 дейді. Ай, бәрекелді. Үйлері неше комната? Екеу. Екеу? Өзім үшін жинап тұрамын дейсің ба арасында? Рахмет, дұрыс приз! Кет! Достар! Рахмет! Ал енді жалғастырамыз! Біздің азаматтың үйден қай жұртының үйіне дейін неше километр дейді? Қанша километр? Кім біледі, қол көтерсін? Тола жақта бар екен. Толар ма? 950. 950 мың дұрыс. Приз шабалы тұрғанда. 950. Келіңіз ортаға. Кім боласыз сіз осы? Жеңгесі ғой. Жеңгесі шапалақ ұрып қойыңдаршы, жеңгесі. Ай, тамаша, рахмет. Келесі сұрақ. Біздің ұл болсын мен азаматты таныстырған кім? Ойбай, қыз отты жолда сұрын мен сұрын мен. Ұл болсын мен азаматты таныстырған кім? Кім? Мен атыңызды? Нұржамал? Нұржамал. Рахмет саған, Нұржамал. Приз! Нұржамалға! Рахмет! Нұржамал, саған рахмет! Қалдыршылар болсын, мен де тастыр шықсын. Рахмет саған. Қалауын деп шамал орқа. Тамаша, келесі сұрақ. Біздің азаматтың Мерседес дейтін машинасы болған. Қолмыш? Сол машинасын бос номері қандай еді? 100. 100. 100 емес. Дұрыс па? Шабалы. Дос бар ма? Кім боласыз? Ақтал? Сестра шабалы. Сестра шабалы. Азамат сол мезедестен шамдарға дейін бардың ба? Я, қайдан келеді бұл? Или осы алмат жұрт тұрамын осы? Рахмет, тамаша, жалғастырамыз. Ебіңдер де қалайсың. Бұл табиғи өзі бұл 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 Рахмет, келесі, бұл бұл анамыздың ең бірінші ұстаған телефон қандай? Nokia. Siemens. Қайсылар әрі ұрындай? Матарова! Матарова! Сони деден? Сони, емес! Ең бірінші ұстаған телефон! Матарова! Қандай? Домашний, дұрыс! Приз, домашний телефон! Көрсетші жаңын қалай пайдалынды, рахмет, жайғасын. Тамаша, рахмет, соңғы сұрақ, соңғы жұмбақ. Біздің азамат, азамат өмірде неден қатты қорқады? Жылдың жыланына? Қасқыр ба? Мысқыр ба? Ой, ой, ой. Азамат, неден қорқады? Пенде ғой бұлда, жарайген, спортсмен шығар, мықты шығар, бірақ. Алладан. Алладан.
Ол да дұрыс, бірақ нақты жауап. Әйелінен. Азамат, неден қорқады өмірде? Кішкентай кезінде еске салайықшы Азамат, кішкентай кезінде. Алайында. Уколдан оқ дұрыс, шабыда қылмайды, приз. Уколдан, әкелі. Рахмет. Баяғыдан қолмақ болатын мұна, укол сапсап құртында мұна, азып күшкенді тұрым, шабыда қылмайды, дұрыс. Рахмет. Бейбігіл анамызда шынымен құрметтейін қонақ болса, бәріміз орнымызда тұрайықшы, бейбігіл тәтемі үшін, бәріміз орнымызда көтерілейік. Бүгін бейбігіл анамызды жасаған той құтты болсын, Азаматпен ұл болсын, бақыт болсын деп топтамай шапалық ұрамыз. Кел, айқайшыларға, көзіме. Анамыздың албасай, балаңыздың албасай, есті шоу. Осы тойды қолға қара. Мынандай сөздер жоқ деп қуып кеттім. Бірақ енді көңіл бәрі той. Сонда құтты болсын, той құтты болсын ағайындар. Рахмет, той құтты болсын, қуаныш құтты болсын. Мінекей, Күләш Ахметова апайымыз айтқан екен ғой. Қызы тұрмыс құрғанда, әппақсың жаным, ақ емес сенен әппаққар, өмірдің жүгін адал пейіліңмен нақтатқар. Сен жүрген жерге береке қонсын, бақ қонсын. Барған жерге бақыт болып бар, бақыт болып бар деп. Сондықтан сіздерді тәрбиелеп, үкілі өзгерген қыздарыңыз біздің әулеттің бағына шалтына кәміл сеніміз. Ендіше бір әулеттің аманатын арқалап, мың шақырымды артқа тастап келген жаңа ақталар ордаға шақырамыз. Сіздердің шапалақтарыңыз бен! Қош келдіңіздер. Құрметті қонақтар. Бері қарай жақындасақ. Ал енді қош келдіңіздер. Рахмет, жаңа айтып жатырмыз ғой. Осындай ұл осындай қызды өсіріп өндіріп алақанымызға салып берген құдаларға мың алғыс. Өздеріңіз сабырға келіп алыңыздар. Апа, кім звондап тұр? Атамыз звондап тұр ма? Қанжа қызы жатып звондап тұр. Ал кеше қонақтар айналайын. Мына көпшілік жиналып тойын беріп жатыр екен құдағи. Мың әмір алып айналайын. Тойдан не арзамыз. Айналайын екі жас ұл болсын Азамат. Бақытты болыңдар. Судай болыңдар, тынық болыңдар. Өмір жастарыңыз ақ болсын, дендерің сау болсын. Құдай қаласа мына алға қойған мақсаттарға ойлап жүріп кетеді.
өтіп қонақтар, бәрімізге бір рахмет. Мына мен мен де құлағым, құлағым мен қуанышыма серік болып келген құндарыңызға рахмет. Мына айналайын азамат, ол болсын қызым, мен сіздерге кірсін. Бақытты болыңдар, қосықтарыңыз, қосағаныңдар, бейбіл құдағы, айналайын. Не айтамыз енді? Жастар бақытты болсын, қосағаныңыз, қосағаныңыз. Бірақ қайда құдағайды, осы айына жетпейсіз. Келін алып, осы бет жат келекті. Е, айын, айын. Айды, жастар бақытты болсын, қосағаныңыз. Ассаламу алейкум, тойшыл қауым, қазақ елі. Құда қалса мынау осы ел мен елді қосып жатқан осы екі жас қой. Жастарымыз бақытты болсын, өссін, өзін, өздерін өзі көбейе берсін. Құда қалса барлықтарыңызға жақсылық тілеймін, бақыт тілеймін, денеңізге саулық, дастархандарыңызға амандық тілеймін. Сіздер де қыз шығарыңыздар, келін алыңыздар, тек осы әулетке, осы шаңырақтарға, сіздердің ауылдарыңызға жақсылыққа тойтамаққа келейік. Сіздер де біз жаға жақсылыққа барыңыздар, біз жаға осындай күндер, жақсы күндер нәсіп етсін. Рахмет. Мені ең жақсы дейімізді бәрі осыға келді. Енер сау болсын, өбірі үшілі болып жүре бірді. Сіз қазақ көріп жүре бірді. Әйбалайым, бұда жегіреттар. Тойларыңыз құтты болсын, мына үлкен дөбірдіман той жасап жатырсыздар. Үлкен рахмет құтты болсын той. Дендеріңіз сау болсын, әрдайым тойларыңыз тойға аласын. Азамат Кеола, ол болсын сіңілім. Бақытты болыңдар, бөпелерің көп болсын. Дендеріңізді сауығы отбасыларыңызға амандық тілеп, барлықтарыңыз дастархандарыңыздан дәм, сахналарыңыздан сән, жүректеріңізді ән кетпесін. Азамат, мына азамат. Құрашаның атын құсып қолдым. Көтірген шаңырақтарым бейік болсын, қосағарымды қосағар. Мына екі жақтың аталарын сыйлап, үлкен семья болыңдар бүкіл. Өмірел, шөмірел болыңдар. Мына құда-құдағайлар мың жылдық болсын, сіздер жүз жылдық болыңыздар. Көтірген шаңырақтарым бейік болып, қалашаларым қызым көп кішкентайлы болып. Құдама жеміс жегіп жүре беріңдер құдағайларға. Құда құдағайлар, не дейміз? Мына барлық жақсылық тілек айтылып отыр. Айта берсін көп ол қауқылмай. Барлығына біздің жастар, қызымыз Кеола. Бақытты болыңдар айналайын. Үбірлі шүбірлі болыңдар. Кешегі мына кісілер айтқандай, шілдік анаға келейік. Мына тойларыңыз тойға жалғасын. Деніміз сау аман болайық, тойымыз тойға жалғасын. Мың жылдық болсын. Бәрімізге бақыт тілеймін. Рахмет айналайын осыншалық. Құрметті сыйлауыңызға. Сол менің тілеймін. Барлық жақсы тілеймін. Ал, құрметті қонақтар, бәріңізді қалай бірет, ассаламу алейкум. Бәрі, қалай, дөбірлі тойларыңыз құтты болсын, екі жас бақытты болсын, әрдайым дендеріңіз сау болсын, ешқашанда арманыңыздар, аңсыған армандарыңызды жетей беріңіздер, сіздерге баянды бақыт, мәнді де сәнді өмір. Бар жақсылықты тілеймін. Бақытты болыңыздар. Дайлықтарыңызда үйлеріңізді тойлар болсын. Құдағыдарлар бүгінгі келіндеріңіз құтты болсын. Енді менің қолымнан кетіп тұр сізге. Құда қаласа жаманын жасырып, жақсысын асырып. Бұл менің өзім кішкентай, еркетай, перзентіміз еді. Не деймін мына, қуанышыңыз қуанышқа ұласа берсін.
жастар бақытты болыңдар. Нұржамал сендерге де жұғысты болсын. Кеу жолдастар бойдақ шығар. Тойыңыз тойға аласа берсін, құдағы. Жастар бақытты болсын. Ұл болсын, ұл болсын, ұл болсын, мағасы ма? Құдағы ма? Нұржамалға менде рахметін айтайын, айналайын, бағын жазын айналайын. Нұржамалға менде рахметін айтайын. Рахмет саған, Нұржамал. Ашабатайдың падушкасын бөлім. Қазір. Жоқ, бері-бері маскыңыз, бақып бірі. Мамасы, мамасына бір шабал құрып қойындыр. Азамат мамасы жақындарысын. Екі мамаға шабал құрындыш, екі мамаға. Рахмет. Әлгі. Сұрғасын. Қазақ айналы қой. Жақтым да жақтым да. Жастар қарап тұр. Әдемлер түсіш, әдемлер түсіш ба? Құрып баласы етті. Енді жаңа айтпатымыз ой, үйде құйрық қауы жет. Құжы әңгім айтатсындар, бір күн танымайсындар құрсын үші. Үйде құйрық қауы жетті қой, жетті бар. Ен төс қақсай, ұнышылық құда болайық, сол үшін жақып қадырым. Көпесі үшін ақтаған тұратыңыздар. Тұратыңыздар, қасында тұрға құлағыз. Мам, не болсын ол? Түйші тұрға болды, әрген шығар. Қазір, біздің жақтың сұраңы басқа енді, қалды қапшыға айда. Құлағы болғаннан кейін, екі құлағы ант берсен бір-біріне. Ең бірінші, біздің азаматтың мамасы былай деп ант бересі. Мен азаматтың мамасы осындай, қызы осындай, алдағы уақытта құдағы ең ұл баламен ешқашан ұрыспаймын деп ант бермеші. Ант беріп. Басына жаңды мен. Мен бибі гүл құдағы. Осы ұлдана ұл бала құдағы мен ешқашан ұрыспаймын деп ант беріп. Шабыл. Енді ұл басының мамасы ант беріңіз. Жоқ қар демеңіз. Мен ұл босының мамасы осындай қызы осындай алдағы уақытта бибігүл құдағидың үйіне барып қыз бердім деп айлап апталап шай ішіп жатып алмыш. Мен ұл босының анасы осындай қызы бибігүл құдағидың үйіне келгенде апталап айлап жатып алмаймын. Енді көбіс ойлақпаған шығарда табада маза қып тұрмады. Жоқ, мұна әзілдің астарында мағына бар. Мұна екі қыз тату болса, ана екі қолай ешқайда кетпейді. Қазақ бекер айтпайды ғой. Соттан жеті рет бет сүйсей. Құлақ айтасыз. Мұна әке, жағы әкенің орнын бала басар деп, аттың орнын тай басар деп, әкеміз орнын басын құда болады. Шигол болады. Көз қарсамыз, бет сүйсеміз, маңызды құда болады, шабалар, бет сүйсеміз. Рахмет, формен мүмсілді құла болдық. Жалғастырайық. Болды қапа, печатты бас бөлдік. Рахметтер дайын, ақиматты болды. Жалғастырайық. Құрметті құдалар, дағилар. Кеш шарып. Ұлғысының әпкесінің төрт қызбыз үлкенінің ұлғысының ең кішкентайымыз. Сіңіліме арналған тілегім бар еді, қабыл алыңыз. Жетісінші дере, бауырды менде, бақырамын. Тағдырың саған, атқысын әркез, ақтаңын. Еркелей күлген, елігедің, бір үйдің. Сіңілім, сен де босаға бүгін аттадың. Жаныңда енді өмірлік жолдас, құсағын. Үмітпен күттің, осынау күннің тосағын. Босаға аттау, артағы қызға көп міндет. Сіңілім, соған жауапты қадам жасадың. Бақыттың шоғын сезімдер енді үрлемек. Береке ырыс есікті қақсын күндеге. Бауырлар үшін інінің жөні бір басқа. Алысқа ұзар сіңілінің жөні бір бөлек. Дер едім менде отауың болсын еңселі. Жұбайлық жолдың сыйластық қана өлшемі. Қыз баласы ол ғой алыстан іздер бақытын. Туған үйінің құп-бүк тайғана өлшегі. Ұмтылдың баққа сол жолда тілек бата алдың. Өз бағасы бар шаңырақ деген отаудың.
ұштың да кеттің, мінеке келдің, атаңдың, азамат ұлғосын, бақыты оңдар. Бағына кегелі азамат кеу баламыз мақтабақсыздан ғой, мақтауға тұрарлықтай кеу бала болсын дейм. Мен де өзім сіңілімді мақтап кетейін, мектепті алтын медал мен бітірген, мұны құдай қаласа, қызыл дипломға үміткер болып, ақтап шыға келген сіңілімдеміз. Құдағи өзімізге тапсырдық қызы, арғы тәрбиелі, инабатты келін болады деген үміттеміз. Бақыт болды. Бажар балыз көтеріп атқан шаңырақтарын екі босын босаласын, бір босын. Сендерге бақыт тілеймін, өмірде барлық жақсылықтар тілеймін. Осы айтып отырған тілектер екі босынан. Жалғастырайық, сөйлейік, сөйлейік. Кішкене, біз жақ жігіттер, достар. Өзім жақ кішкене, сабыр сақтайық. Құдаларым, құдашаға сөйлей басын. Үш қыз. Апа, әпше отырсам да жіне әпшін. Мағынымда жекен сияқты сындырым. Әп, бірақ болады, отырмын. Ау, бүгін құдағи, мына тойыңыз құтты болсын. Олар насыры той болғанды жатыр бүгін, дәрі баса. Мына екі жас бақытты болсын, екі жақтың үмітін ақтап, берекелі, берекелі шаңырақ құрып, шаңырақтары әрдайым биіктерден көрініп, алар асылары алтыда болып, қанаттары талмай, іштері сәбиге, үйдің іші, сырттары жанмалға толып, солай көбейе беріңіздер, қайқалса, бақытты болсын, ұл болсын. Ал, азамат, заңды некелерін құтты болсын, өмірде тек бақытты болыңдар, қос аттырдай бір, бір теңізде мәңгі бақи жүріп өтіңдер, құдай қаласа. Апа, сөйлеңіз ба? Бір-бір ауыз айтыңыз ба? Жиен сіңізсі? Жаңа, үлкен әпкелер бар ғой, бір-бір ауыз айтсын әнді? Шаңырағың биік болсын, кереген кең болсын, бақытты бол. Мен астырлеймін. Қажы, көп деген жақсы тілектер айтылып жатыр ғой, солар қосылар. Бүгінгі мұна екі баламыздың қуанышына осындай ұлан мәсіп той жасап, туыс туғанымызбен, құда жерлетімізбен, осы азаматымызбен ұл қосынымыздың жолдас жоралармен осындай ұлан мәсіп тойымызды көрісіп, осы атасқа қарлайы өстіп өткіз жатқанымызға көптемді қашпен. Енді біне азамат ұл қосын бүгінгі заңды некелерімен құттықтаймын. Көтерген шаңырақтарын, бейін керегелерін кең өмір жастарымызды бір үлгілі де ұлағатты үлкен семья болып, ата-аналарына жемістерінді жегізіп, ата-ананы келтірмей, үлкен семья болыңдар. Бәрлеріңізге тілейтін денсаулық, осы отырған бәрлеріңізге не өзіме не тілесем, соны сіздерге тілеймін. Аман болыңыздар. Өзі ағала сөйлесін. Сөйлесін. Қалай бірақ қалаға берейін. Сіздер бақытты болыңыздар. Мен сіздерге екі шума өлеңімді оқып берейін. Махаббаттың әмірімен жанасқан, айдындағы қосаққудай жарасқан, армандарым қанат қақсын ары қарай, жұлдыздардан арасып. Жас отауға перзент сүйу басты үміт, одан әрі қарай берсін бақ күліп. Әпше жезе тілейтінім сіздерге бұл өмірде сәттілік. Әне, жаларын ақыстанды жөз керек. Айдастыр ма? Қосыламыз ба? Қосыламыз ба? Әбірекі, қосыластыр ма? Айтсын е, бірау, шарға бейтші мұны жарғы бұл. Айтындырайын, қомысыз айтындырайын. Ал сіңілім, кеу бала. Бақытты олымдар, көтер жатқан шаңырақтарың бейік болсын. Құдай қаласа, келесі жылы бесіктой шілдеханаға келе берейік. Арттарынан тек жақсы сөздер естіп жүре берейік. Бақытты олымдар. Рахмет, қосмерем түйіндейік. Бұйырса, нәрестен той болы, таңы келеміз көй. Тойдың басы осы, соңғы той емес.
Ер бір естелікке мен бейбіт айтып құдаларымен суретке түссем дейді. Сол ер біздің арман самый главный. Бір суретке түсіп алайық. Жақындаңыздар. Құдалармен. Бір сексия батымыз бар. Әлгі құда болып келгеннен кейін бір ауыз шапаныңыз. Апа тұра аласыз ба? Приздар, тапсырдыңыздар, оғатып кешіңіз. Құдалармен би.
Ашна. Рахмет ал енді Насырхан басына жайғасай. Міне, құда, құда дейсің бе, құйрық бауыр жесің деп, мың жылдық болып. Бір, екі, үш. Ал енді құрмет ағайын, осы тойдың басталғанда біраз уақыт болды, осында тұрып көріп нәрсені байқап тұрмын. Жүздерімізге қарап, көңілдерімізге қарап, анау көрдік апаларымның көздеріне қараңыздаршы. Билайын болып отырды. Қашан жібересің. Сондықтан көпке созбай, әр нәрсе өзінің уақытымен, сәнімен, мәнімен болсын. Ата бар ма, ата? Хотя бы атасы ятпырсы ба? Ата таппадық па жаңа? Иә. Әжелер асқа етпесін. Әли. Ау, мен десеңіз бата, қақ қарасын, қырылдарсын, кетпес, әлетпесін, кең тейілесін, денеңізге сауық бөт, мақсатандарыңызды байқып бөт, елдасыңыз бақытты болып, көзі өніп өзі көре берсін, бақытты болсын. Ау, мен ол. Әмин, әрекі, айтқаныңызге сал енді, антрак, алтырайып, жарт сағатты ғызымыз, ол қабамеге, азаматты сойында. Thank you.
Yeah.
алайда барлыктарын көрүндө отурат. Той болсун, осындай жаңылыктар болсун, айгиде отбасында. Басымыз осындай жастыкка болсун, ар кашан. Аман болайык. Денимиз сау болсун, калтамыз да ток болсун. Аспанымыз арса, жаганымыз тынч болсун. Ал курметтүү кудай кудайдар, бүгүн келген кадамдар болгонуңуз жоосун. Азамат мен Носунун бүгүнкү заңды никелери кутту болсун. Экөө бакытты болсун, элдери сау болсун, осындай тойлор боло берсин. Чаңырактар бийик, осоголор берип болсун. Бүгүнкү рахмет, осындай той жасап, эки баланы курметтеп сыйлап жаткандар. Осындай кудай болсун. Барлык жакшы тилейм. Бакытты болсун деп жазып. Рахмет айткандарыңыз келсин. Кутту болсун. Алыстан келдиңиздер, осы капшак эмессиңби? Алыстан кай жак? Алматыдан. Рахмет. Алматыдан келген кирдик мама папасына рахмет. Кубанычка ортактасып. Жакшылай келдиңиздерби? Жакшылай дүрүс деп атам да сиздерге. Бериңиз. Ермек ағам, бақытымды демірек. Ал енді, құрмет ағайын, мұна екінші дастарханның басы басталып, алдымызға ыстық тағам келіп жатыр. Қазір шайымыз келеді, енді бәрі бар енді. Бүгін мына жайылған 90 түрлі тағам осы сіздерге. Сондықтан енді бүгін тойының қызығы ішіп жеу емес, осы жастарға бір-бір ауызды деген айту, қуанышты бөлісу, жақсылықты көрісу. Менің бибігүл тәтем бүгін мінекей ағынан жарылып жатыр. Барын салып, жанын салып жатыр осы баламын тойы деп. Сондықтан аман тілейміз. Бір жақсы ән болсын. Әнінде несісі бар, есері бар. Қазір өз 21-ші ғасыр әндерде бұзылып кетті ғой апа. Сіздердің замандарыңызда әндер қандай еді? Мәні бар, мағынасы бар. Осы асекенің тойында бүгін мінекей. Өзіңіз үйде болған той секілді. Бір өзіңіздің үйдегі болған қуаныш секілді болып сезініп жатырмыз. Сонда бір жақсы ән айтайық, құдалардың аулауын болсын. Қырғыздың әні таңсыры арнайы сіздер үшін. Сөз міндетті бірге қосып отырыңыздар. Yeah.
Осы үйдің тойына келіп тұрайық. Ал енді құрметті достар, қымбатты қонақтар, мына Азамат пен Ұлбосынның бүгінгі бақытты күніне арналған кереметтей тортымыз дайын болған екен. Ендеше біз соны ортаға қалдырайық. Сіздер қолдап жіберіңіздер, пакеттерді жіберіңіздер. Жастардың торты ортаға қалдырайық. Достар қайда? Жігіттер! Ал енді екі ғашықты ортаға шақырайық. Қос ғашық, екі ғашық. Сондықтан алып тегін тауып, бақытты болып жатқан балдар, екеуі қол ұстасып мынау тәртіп торты кессін, бір-біріне асатсын. Содан асқан не бақыт бар? Камера, хабар арнасы, ревью, дайсыздар ма? Дайыңыз ба? Амин екен. Естелік. Ал, торты кесей, кіде башы ложки. Yeah.
Ал енді осындай бақыт сәттер, бақытты күндер көп болсын. Ортамызға жақсы тілек құттықтау сөз әпке жездер Қайдараға бастаған Эльмира дәде, Жанар, Индира, Күләш, Бақыт, Әсел, Марат, Әсем, Қуаныш, Жанар, Сәлия, Эльмира, Ернар, Аслан, Данияр есімді әпке жездерден шақырамыз отырған. Келіңіздер. Азамат,
әкелерің бақытты болыңдар. Сендер бақыт болсаңдар, мақта әкетшеміз бәрі бақытты болады. Давайте, за любовь. Азамат ұлысын, енді үйленім оңай дейді. Үй болу қиын. Ең бақытты жамия болып, бақытты өмір сүре беріңдер дейсіз. Осылай жолдастардың арасында мен осы кішкентай кезде сені соңғы рет көрдім. Үлкен жігіт болдың енді. Сол үшін бекәдәте сізге көп рахмет, осылай азамат түсіріпсіз. Әрсенді, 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 бақытты болсын да, ауырмаңыз, ауырмаңыз. Рахмет сізге. Құрметті қонақтар, жастар, барлықтарға келгендеріңізге рахмет. Асқан келемайды сол кісілердің атынан ақ тілектерін бәріне қосыламын. Қыздарымыз, тәтті қыздарымыз осы менің сүйімнің жалғыз тәтті баласына қосылып отыр. Ал жалғыз болса да балаларына өсіріп, қыздарын қоңырып, баласын енді жасап отыр өзі жалғыз өзі бәрін. Екі қызы да мұны красавица, мискап, чигай болған әдемі қыздар. Өзі де әдемі. Қыздарымыз үшін қорыққанымыздар жақсы қолға түсті. Бибігүл о қызды да енді жақсылап қарайды өзі баласы сияқты. Енді үш жердегі жылы лебіздерді жолдаймыз. Жасын шуақ күніндей, өмірлері жайнасын, иран бақтың гүліндей. Барлығымызға келгендеріңізге рахмет осы қуанышқа. Енді құдалық мың жылдық болсын, барыңыз дендеріңіз сау болсын. Осындай той-тойға ұласын, жақсылықтан көрісе берейік. Енді жүлде қана той-тойға ұлай берсін, қазақтың тойы бітпесін. Келіп тұрасыз. Құдалар, бүгін келген қадамдарыңызға мың жасын, бибігүл құдалары құтты болсын. Азамат, мамаңызды сыйлаңдар, ұл болсын. Соңғы тойы әпкеміздің, енді Азамат білесің бәрін. Счастье вам, удачи в жизни, маму уважайте, она этого заслужила. Азамат, мен осы денсаулық азаматтарын мақтасын. Ал, құрметті той шоқауым, келген қадамдарыңызға білдіксін. Бибігүл әпке, сіздің бүгінгі қуанышыңызбен шын жүрегімен құттықтаймыз. Келініңіз құтты болсын сізге. Балаларыңыз бақытты болсын, көтерген шаңырақтарың биік болсын. Енді Құдай қаласа шілдеханаға келейік. Тек бақытты болсын бәрі. Енді осы кісілерге қосайын деп тұрмын, мен қазір бөлелері Ғалымжан, Санжар, Нұржанға бірге сөйлеп кетсін. Ғалымжан, Санжар, Нұржан, қарға. Қарға. Жалғасымай. Құда-құдағылар, осы келген құдамдарымызға бөліп өтсін. Азамат үнім осы ұлбосын екен көтерген шаңалықтар бейік болсын, керегелерің кейін болсын, дендерің сау болсын, бір-біріңді әрдайым сыйлап, маманы сыйлап, маманы қолдарында, алақандарында ұстасаңдар, біз де бақытты боламыз. Аспандарың әрдайым ашық болсын, әрдайым осындай дастарханның жақсылыққа, тойға ғана жайылсын. Жа, бөлелер шығы ма? Ғалымжан, Нұржан. Азамат ол болсын, көтерген шаңырақтарым бейік болсын, екеуіне тек бақыт тілеймін, денсаулықтарым мықты болсын. Үсті барамызда күліп ойнап, немере сүйдіртіңдер мамаға. Бізде соғаным өте қуанышты боламыз, тек қуанышта жолығайық. Маманы сыйлап, әрдайым, ұлбосын сенізге жақсы келін бол, Азамат сен ұлбосын тарға жақсы келі бала бол. Бақытты болыңдар. Ай, рахмет.
тілек қабыл болсын. Бір 5 минут, 5 секунды. Сізге бақтысы қазір. Енді. Бейбіл таты бәріңіз сөйлеткісі кеп тұр енді. Бәрі сөйлесінші деп тұр ғой, бірақ енді уақыт бар. Бейбіл татының жүрегіне сұйғатмен. Уақыттың еңісіне сенбай жатырмыз ғой. Рахмет, жайғасайық. Тілек айтпай қалды, реніш жоқ, өкпен аз жоқ. Үш бөліз. Сәл деген бірімізе. Пақа шыр кезік кегенше. Келеді бұй. Әлі жайға сұрлай, рахмет. Администрация, ол күй мұшы өтті, правы левый сұрын бар. Күші түсі, а? Жаға кіші дейді, аша сөйлемі құрдарымен. Азаматтың досымын деген жігіттер бар ма осында? Шығайықшы, 10 жыл шығайықшы азаматты дос болып. Бар ма? Ловкий жігіттер бар ма? 10 жігіт. Мына жақта 5 еу. Жоғар жаққа жігіттер, жоғар жоғар. Бір әзір әзір. Жоғар жоғар. Азаматты достар. Е, жоғар қарай. Бар ма? Так. Қаз болам есімін? Мади. Мади? Мадияр. Мадияр. Мади сен мына жаққа тұрау? Мына жігіт. Ага, Мадияр сен Мадияға напротив тұр. Он жігіт, телефон бастап. Иә, братянка, деген өлең айтып тұрсың сен. Сен мына жаққа кел. Мына жігітке напротив тұрамыз. Так, есімің? Елшат. Сенің ойындағы парың мына жігіт болып тұрсың, той, жандос. Так, ең кекеде тұрып аламыз өзі. Әркім өзінің жаңағы білетін танитын адамдарымыз ең кекеде. Ага, жігіттер, дайынсыз ба? Так, ага, мына жаққа жақын. Продолжение следует...
бастасыр. Ортаға жігіттер, ортаға тосқа шығайық. Кім бастайды, білгенді ме? Ереке, келіңіз Ереке. Папи. Азамат бауырым көтерген жылмай ұқты үшін. Вақты олымды, қуанышты ортақ тұрсы. Папито, бауырым, мынау шаңырағың құтты болсын көтіңді. Денсаулығың құтты болсын. Екеуім бір жас бақырдайымда, әрқашан ешті күліп ойындап, ойынын жүре беріңдер, Папито. Бесіңі, әрқашан да бақыр, жақсылық еңбасты. Және кішкентайлы болыңды, ата-аналарыңды, арманларын, арман болсын. Құтты болсын. Папито, бауырым, бүгінгі қоңырау түсін құтты болсын, бауырым. Бақытты ол, бауырым. Бүгінгі қайта бақытты болсын. Бүгінгі қоңырау түсін бақытты болсын. Сен бүгінгі қоңырау түсін бол ананың бақыты, бауырым. Неде мейсен, қысқасы бақытты ол, бауырым. Қапшай бауырым атан, шын жүректен бақыттылым. Арқ әңгі жоқ бұл, Алты осын мен бірі тойын құтты болсын, елім құтты болсын. Мүлден отбасы болып, өмірде сөрінбей өрінбей жүрегерді. Осы айтып атқан тілектер, жақшылықтар қойып дайынып бағы өзілерісін. Бақытты болып. Азамат болсын, көтірген шаңырақтар мейік болсын. Бақытты болыңдар. Өмірі сөйлемін балашағал болында. Не деймін де? Осы жақсы айтып отқан тілектерін бәріне қосылам. Бақытты болыңдар, Азамат. Бауырым, бақытты бол. Азамат, Азамат бауырын көтіріп отқан шаңырақ құтты болсын. Бақытты болыңдар. Ең басы атаның ұразылығы дейді ол. Атаның ұразылығы, Алланың ұразылығы мәтін. Бауырым, ананың ұразылығы. Ол. Бауырым, құтты болсын, қапшағайын атынан саған. Үлкен, келе алмайын бауырларымыз бар. Бауырдың атынан үлкен-үлкен дұғай-дұғай сәлем. Аман бол бауыр. Ең басысы денсаулық дейді ол, денсаулығы құтты болсын екен. Ал Азамат бауырым, туы көтер отқан шаңырақ құтты болсын. Ол болсын екен бақытты болыңдар. Сендерге зор денсаулығың болып ашық аспарантын. Жауынты осылай ортамызға күліп ойнап жүрмейдер, бақытты болыңдар. Өсіңдер, өркейіндер жұмыс. Қаз, Елшат бауырымыз бір әлім дейді өзінен. Алдарымыз өлең барады. Елшат бауырымыз. Бақытты болыңдар. Елшат қайдасын? Ой, Елшат, сияған деп тұп қой. Бір үлі. Қаз асық қойында, онда бәрі бақылы тосын сөйлеу басын, е? Давай, бұтырым. Вадим. Көтерген шаңырақтан бейін көсін. Осылай әрқашан анамызды қуанып жүре бөлдір. Келек жол бейсік тойда көрсейді. Мәкеу өткен құдалыға бәрі рахмет. Ешқашан ауырмай өстіп. Ең жаман бүйе дастарханыз осы өсін. Әрқашан өстіп басымыз қосылып. Аман өсен.
жақсылықта жол бермек. Башыңызға ассалау айтым. Азамат құлысын көтеп отырған шарықтарын екесін. Екесінде бақытты елесін. Ең бастарын үшеу болсын. Үйгер отбасы оңдар. Екесін бақытты елесін. Қыздар айтсын бір бұрауыз. Қыз жолдасыз. Қалайсын. Азамат құлысын. Күндер отырған шарықтарыңыз ек болсын. Тек қана бақытты оңыздар. Біз ауқтарыңыз мақты болсын. Ата-аналарыңыздың үмітін ақтаңыздар, тілеген тілектеріңіз қабыл болсын. Тек қана бақытты болыңыздар. Азамат болсын, тойы құтты болсын, бақытты болыңдар, ешқашан ауырмаңдар. Витка тәтен мен көп уақыттан бері білем, бірге екі жылдай бірге тұрдық. Енді ол болсын, өзің жақсы кезі болады деп ойлаймын. Ал енді бір суретке түсірсақ, азеке достарыңмен тойда түскен сурет болу керек қой. Бәріміз жиылып Азамат жақта, Илияға тағы подиум жаққа барайық, жігіттер сол жаққа түсейік. Жаңағы не болсын, фон әдемі болсын, әдемі болып сурет шықсын. Содан кейін біздің Елжас қазір жыртады, Елжасты білесің деп өткенде. Бұл жолдағы кім? Қыз жолдас. Фатал, подожди. Фатал, физик, физик.
Романтик!
Достар, жастар,